Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа елорданың жеке секторында тұратын азаматтардан ұжымдық хат келіп түсті. Онда тұрғындар бас қаланы газдандыру жұмыстары үшін ризашылығын білдірген. Көгілдір отын елбасының 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру аясында жеткізілген еді. Қазір Көктал 1, Көктал 2 және Железнодорожный аудандарындағы 30 мыңнан астам үйге газ тартылған. Биыл бірінші және екінші жылу электростанцияларын газға көшіру жұмыстары аяқталуы тиіс. Ал келер жылы күйген жары Мичурина, Интернациональный және Юго-Восток аудандарына көгілдір отын жеткізілмек. Газға өте қуаныштымыз. Жұмыстан келгенде бұрынғыдағындай көмір тасып, от шағып, су тасымаймыз. Отбасымен көп уақыт өткіземіз.